Армысыздар, таңғы ас айдарының тұрақты көрермендері. Әркімнің есінде бала күннен қалған естеліктер бар. Мәселен, біреулерде Алматы апортының дәмі, ал кейбіреулерде балмұздақтың дәмі. Менде онда естеліктер көп. Әсіресе, апамның дайындайтын қимағы. Жай ғана қимақ емес. Алма қосылған қимақ. Біз бүгін дәл сол қимақты дайындайтын боламыз. Әдеттегідей қажет азық түліктерден бастайын. Ол үшін бізге алма, бір түйір жұмыртқа, бір шай қасық ас содасы, бір ас қасық қант және екі ас қасық ұн, сонымен қатар жылы, өте жылы айран қажет. Бір стақан айран. Бастаймыз. Алдымен сода айранға әбден бөгу үшін ас содасын айранға салып, араластырып қояйық. Көрдіңіздер ме? Тіпті айран өзінің көлемінен көбейіп, үлкейді десек болады. Келесі кезекте жұмыртқаны жарамыз, ыдысқа саламыз, тура айранды араластырған сияқты қантты жұмыртқаменен қосып араластырамыз. Таңғы асқа ыстық қимақ жегенге не жетсін. Оның үстінде ол қимаққа алма қосылған болса, тіпті керемет. Керемет екендігіне біраздан кейін көздеріңізді жеткізем. Айранды құямыз. Және ұн қосамыз. Екі ас қасық ұн деген болатынмын. Тағы да араластырамыз. Құймақ болғаннан кейін әрине көбірек араластыру керек. Ерінбейміз. Міне, араластырып болдық. 1-2 минуттай тұра тұрсын. Әзірге ысырып қоямын. Және алманың қабығын аршуға кірісемін. Иісі керемет. Алманың қабығын аршығаннан кейін табаға майды құйып, оттың астын қыздырып қойыңыздар. Және алманы пышақтап, тура мен сияқты төрт бұрышпен турауға кірісіңіздер. Алманы ыдысқа салып, араластырып жіберейік. Әдетте осындай құймақ жасау үшін бір алмада жеткілікті, ал егер алманы көбірек қосамын десеңіздер, тіпті екі алма қоссаңызда болады. Жақсылап араластырамыз, және май қызғаннан кейін ендігі қалған жұмыс жақсылап әдемі етіп құйып және пісіру. Кеттік ендеше іске сәт деп қойыңыздар. Қасықпен аламыз және құямыз. Алматының алмасы, Алматының алмасы. Негізі алма туралы, алматы туралы әндер көп қой. Алматының әні қандай, алмасының дәмі қандай. Сағындым алматымды. Алма мен алматы деген екеуі егіз оғым. Міне, сәлден кейін құймақтың астына аударамыз. Егер қамыр өте сұйық болып кетсе, аздап ұн қоссаңыздар болады. Осылай әрғайсының екінші бетін аударып, бір-бір жарым минуттай пісіреміз. Мінекей үстіне аздаған қант ұнтағын себеміз, таңғы ас дайын. Қимақ деп осын айтты. Астарыңыз дәмді болсын.